Сәлеметсіздер ме, достар? Жаңа жылдарыңызбен. 23-ші жыл, 2023-ші жыл қоян жылы құтты болсын сіздерге. Мен кішкене сәл ауырып, дауысым қырылдап тұр. Оған мән бермейміз. Мен өзімнің жаңағы жіптердің арасынан осындай жіп тауып алдым. Ол Alize Fashion Bukle деп аталады. Бұл жіппен шапка тоқса болады, мынандай снуд тоқса болады. Мен бірақ бұл жіппен өзіме бір қазіргі трендовый стильный дейді ғой сумка тоқым келіп тұр. Осында суретін қойып кетемін. Енді мына жіпке кішкене бір обзор жасап жіберейік. Бұл жерде составы 70% акрил, 25% жүн және 5% полиамид. Крючок номер 10 мен 20-ның аралығында қолдануға болады. Менде номер 12-ші крючок. Көріне ма, көрінбей ма? Көрінбейді екен. 12-ші крючок. Осымен мен сумка тоқимыз. Мен қазір ссылка қой жүрем, негізі обычный столбикпен тоқимыз. Столбик енін 25-30 сантиметрлік қылып ұзын қып тоқимын. Қазір мен сізге көрсетемін қалай басталатын. Бастамас бұрын кішкене жазбаға көз шалып өтейік. Примерно менің жазғаным осындай болады. Осындай сумка тоқимыз. Сумка теди деп ат қойдым. Примерно 2-2,5 тоқ кетуі мүмкін. Өзім бірінші тоқып тұрмын, сіздермен көре жатармыз. Номер крючок номер 12-ші. Бізге мынандай ұзын тік бұрышты жасау керек болып тұр. Палатно жасау керек. Ені егер 25 сантиметр болса, ұзындығы 3 есе үлкен болу керек. Мүмкін сіз енін 30 сантиметр қылсаңыз, онда ұзындығы 3 есе, значит, 90 сантиметр. Менікі примерно... Мен үші бастық бойдың істермен асық қаз көрсетем қалай болатын. Мен өлшеген кезде примерно менікі 23 сантиметр болды. Значит, 23 көбейтеміз 3-ке. Осы ұзындық маған керек. Қалай істейміз бірінші? Мен не істедім? Қалай бастадым? Крючокты алып, цепочка из воздушных петель деген болады. Сонымен 15 петля алып алдым. 15 петля менің бұл 23 сантиметр. Мені бұлай алып аламыз. Петляны шығардық. Өзі қызық біряжы. Тоқу бұлай оңай болғанмен кішкене ыңғайсыз. Бірақ қолыңыз үйреніп кетеді. Енді қараңыздар. Петлямызды алып алдық. Енді біз 15 воздушный петля аламыз. Біреу. Біреу. Қатты тартпаймыз, қатты бос қылмаймыз. Біреу. Екеу. Үшеу. Төртеу. Бесеу. Алтау. 7, 8, 9, 10. Мен примерно 10 ғып алайын. Негізі 15, мына палатно менде 15 петля. Образец ретінде мен 10 петля алдым. Енді мына жерге көзбен көру онша ыңғайсыз. Қарап отырсаңыз, даже көрінбейді петлялар, сол үшін саусақтармен ориентируемін. Бірінші петля. Бізге келесі рядқа көшу үшін тағы бір воздушны петле аламыз. Жоғарға көтерілу үшін. Енді санаймыз бірінші, екінші, үшінші, бірінші, екінші, үшінші петляға крючогымызды салып, петле шығарамыз. Кәдімгі столбик без накида тоқимыз. Енді мына петледен алдық, келесі петля мен саусақтарыңызбен ыңғайласып,
өстіп, да конца алып шығасыздар. Столбик безнакида тоқылған ссылкасын қойып кетем описанияда. Қалай тоқылу екен, ол көрсетілген сол жерде. Енді арғара жалғастырайық. Так, мен мына жерге дейін, мына жерге дейін бір моток кетті. Біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу, алтау, жетеу, сегіз, тоғыз, он, он бір, он екі, он үш, он төрт, он бес, он алты, он жеті ряд бір мотокқа кетті менде. Ары қарай жалғастырамыз өстіп, жаңағы сөзіңіз қалаған ұзындықпен. Енді мысалы 25 айтып кеткенде тағы бір рет қайталайын. Егер енді 25 сантиметр болса, ұзындығы 3 есе үлкен болады. То есть 75 сантиметр болу керек. Менде 23, мен қазір тоқып шығам, мен өзі қараңыз былай бүктеген кезде. Бір шаршы, мынау екінші шаршы. Қазір үшінші жағы қалды. Қалған ары қарай көрсетеміз. Осына ұзындықпен тоқып алайық, содан кейін кездесеміз. Содан кейін тағы бір айта кететін мәселе, бұл жіпті сөйту қайта тоқу өте қиын. Сол үшін мұқият болыңыздар. Егер сіз 10-15 петля алсаңыз, да конца 15 петля болу қажет. Ешқайдан қосып алмаймыз, ешқайда жоқ қолып кетпеу керек. 15-15 ұп қалу керек. 15 петля алдық, цепочканы тоқыдық. Бірінші қатар тоқыдық, арғарай екінші қатар деп санаймыз. Мына жерде мен тоқ қойын деп нетпей қойыңыздар. Екінші қатарға өту үшін обязательно жасаймыз. Петля подъема. Санаймыз біреу, екеу, үшінші петляға саусағымызды. Саусағызбен ыңғайластырып, мені көріңізі. Міне. Мынау петлядың аралар. Бүкле болғаннан кейін онша көрінбейді. Сол үшін саусақты білмінім, мына жерге ұжып салып қойдық. Келесі петляға салып тоқимыз. Мынадан алдық петля. Келесі столбикке саламыз. Келесі. Мынадан алдық. Үстінде тұр. Келесі. Столбиктардың тесіктері қолға сезілет, саусаққа сезілет. Ешқандай қиындық тоғызбайды. Просто непривычно. Бірінші неткеннен тоқыған бастасаңыз, кішкене ыңғайсыз болады. Потом қолыңыз уже үйреніп кетеді. Өсіп жалғастыра берейік. Әр ряд тоқ біткеннен кейін обязательно петля подъема жасаймыз. Келесі рядқа көтерілу үшін ары қарай тоқимыз. Тағы да қайталап кетем. Бұл пряжа сөтуге, қайттан бастауға келмейді. Сөтуге өте қиындау. Сол үшін қатесіз, мұқият өте тоқуға тырысыңыздар. Мына жерде мына петлямыз бар, келесі мынау болады. Осылай-осылай ары қарай жалғастыра береміз. Ұзын тоқи беріңіздер. Мен тағы 60. Так. 69 сантиметр, 70 сантиметр тоқиым. 70 сантиметрге тоқиымын. Сіздер өздеріңіз ұзындығыңыз тоқисыздар, сол кезде кездесеміз. Менде қазір примерно, қазір айтамын. Так, 54 сантиметр. 70 сантиметр, 69 сантиметр, 70 сантиметр. Тем более, мынау несі объемный көріңізді, қалында болады. Сол кезде қалай ары қарай құрастыруды көрсетемін. Так, бірінші моток біткен кезде қалай жіпті жалғаймыз. Міне, менде мынау бітті. Келесі мотоктан осында кусок алып қаламыз да, мынаны осы тоқып атқан дүниеміздің үстінен қойып қоямыз. Өстіп қоямыз да, келесі петлядан. Мысалы, мына жерден бізде. Міне, мынау келесі петляда. Жаңа қалған кончикті айналдыра отырып, келесі жаңадан жіп қосамыз. Мына жерден алдық. Опять мынаның үстіне тұр, мына кончигіміз тұр. Мына кончик жаңағы біткен жіп. Соның үстінен айналдырып, келесі жіпті аламыз. Сол кезде мынау біздің
кончигымыз тоқылып кетеді да, көрінбей қалады. Көрдіңіз бе? Кончик сол кезде бірге тоқылып кетеді да, білінбей кетеді. Үстіп жалғасаңыздар болады. Ал екінші кончикті ол кейін біткеннен кейін крючокпен ақырындап тығып қойсаңыз болады. Міне мына жақты. Мына кончикті. Крючокпен әшейін былай шовтардың арасынан, петлялардың арасынан инемен өткізсе болады. Мен аяқтадым. Мына менде ровно 68,5 сантиметр болды. Енді қалай жинаймыз? Бірінші жағын былай бүктейміз. Екінші ұшын былай бүктейміз. Менде мынау полностью екі моток бітті. Тек қана осындай ғана бір кусок қалды кішкентай. Енді екінші жағын былай бүктейміз. Міне көрдіңіз бе? Осындай болады. Енді осы жерден аламыз да, біз мынаны екеуін былай бүктейміз. Көрдіңіз бе? Мына жерге шовт керек болады бір. Столбикке, соединительный столбик тоқи саламыз мына жерден, қазір көрсетем қалай болатын. И мына арты жағынан тоже мына жерде мына былай екеуі қосылады. Мына жерден бір шов жүреді. Мына пряжаның бір жақсы жері, ешқандай шов ешнәрсе көрінбейді. Былай болады. Содан кейін мына жерге ұзын мынандай бау тоқимыз. Қысқашалау келген. И сумкамыз дайын. Енді қазір данный момент мен не істеймін? Так, мына жерден тік бұрышын алып аламын да. Мына жіпті шығарып аламын. Все, тоқымамыз бітті осымен. Енді бізге белгілеп алу керек болады. Так, міне. Пакет примерно осындай болады. Көріп тұрғандай өзіңіз. Қазір мына жерде мен бір маркер алем, бекітіп қоям. Сол біздің началамыз болады. Міне мынандай. Екеуін қосып іліп қоям. Белгілеп қоямын. Келесі арғы бетінде солай істеп қоям. Мына ручкалары ручкалары прям бұрыш шығып тұру керек. Қисайып кетпеу керек. Енді осы жерді тоже алып белгілеймін. Так, енді мына жерде мен бір шов жүргіземін соединительный петлялармен. И мына жерден бір шов жіберемін. Так, мына жібімізді біз кесеміз, болды, бізге керек емес. Так. Так, бұл жіпті кеспейміз, бұл жіп тұрсын. Бұдан ручка тоқимыз. Мына жаққа біз басқа жіптің кончигін ала тұрайық. Жаңа жіптің кончигін аламыз да, жаңа жіптен аламыз. Мына жіпті нетпейміз, қимаймыз. Бұған ручка тоқимыз қазір. Так, енді қазір мен ыңғайлап тұрып алайын. Так. Мынаны пока ала тұрамыз. Мына жерден жібімізді іліп аламыз да петля жасаймыз. Келесі саусағыңыздың көмегіңізбен үстіп алып отырамыз да соединительный петля жасаймыз. Ал соединительный дегеніміз сразу екеуінен бірақ шығарасыздар. Келесі петля аламыз. Мына жерден.
қатты тартпаңыз, себебі шов жиырылып қалады. Қатты слабоны да қылмаймыз. Орташа қалай тоқыдыңыз, солай сонда немен, нәтиженемен арғарай тоқи берес. Шов енді по-любому көрінет. Бұл сумкалар без шовыны болмайды. Бірақ аккуратно жасауға тырысыңыздар. Сосаттарыңызды көмектесіп жіберіңіздер, егер петля ашылмай жатса. Біз жаңа алдындағы тоқып келген кездегі 3 петли подъема жасадық қой. Ой, 1 петли подъема деп жасадық қой. Воздушная петля для подъема деп. Содан тоқып жатырмыз. Соларға іліп-іліп шов жасап жатырмыз соларға. Ішіне астар тоқсаңыздар болады, ой, тіксеңіздер болады материалдан. Не болмаса бір косметичка сақ болсаңыз болады. Или дорба тігіп сақ болсаңыз болады. Ручкасына жеріне замок қойсаңыз болады. Не замок емес, андай кнопкамен жабылатын кожаныйлар бар қазір. Сонда істесеңіз болады. Өзіңіз қалауыңыз қалай кетеді, солай істесеңіз болады. Кішкене ыңғайсыз, но жасауға болады. Соңғы петля. Все, мына жағын болдық. Міне бізде мында шов пайда болды. Байтырайын. Көріңізде шов осындай болады. Изнаночный жағында примерно мынандай болады. Қазір көрсетейін. Ондай болады. Қазір екі жағында тігіп көрейік. Мүмкін изнаночный жақпен оң қыламыз, е? Енді екінші жағын самостоятельно өзіміз тоқиық. Ой, тігейік. Мен шовымды жасадым да, теріс айландырып алдым. Сол кезде более кішкене не көрінеді. Эстетично көрінеді. Енді бізге ручка жасау керек. Ручкасын біз алдында аяқтаған кезде сөтпеген болатынбыз. Осы жерден біз қысқаша келген мында ручка жасаймыз. Ручкасын тоқуға кірісейік. Мына жерде менде соңғы петля. Воздушная біреу. Сол жерден тағы бір петля аламыз. И мына жерден тағы петля аламыз. Сол кезде бізде крючокта 3 петля болды. Енді бір петля подъема кері қарай бұрыламыз да. Қайтадан осы 2 петляны тоқимыз. Бір петля подъема кері айналамыз. Біреу, екеу. Сонда бізде 3 петля ғой, 3 петляны айналдырып тоқи береміз. Петля подъема, ортасында 1 петля, соңғы 1 петля.
петля подъема, айналдырамыз, ортасындағы бір петля и соңғы петля деп өстіп айналдырып тоқып шығамыз. Сонда бізде мында қалың ручка пайда болады. Өстіп керек ұзындыққа дейін өзіңіз жаңағы ұстайтын иыққа ілетін қыласыз ба, қолға ұстайтын қыласыз ба, қысқа қыласыз ба, ол өз фантазияңызға байланысты. Мен кішкене қысқа қалам, қолға ұстайтындай қып, иыққа салатындай қып істемеймін. Қолға ұстап бүйтіп жүретіндей қысқа ручка жасаймын. Осына ручка маған жеткілікті. Енді осыны мен мына беліне бірге қосып тоқимын. Прям ұшындағында петлен аламында жанында бір петле тұр. Жерде үшінші петляға. Жібімізді қырқамызда, сонымен біздің сумкамыз дайын. Наның бәрін атып арим қазір. Кішкене ВТО жасаймыз. Кончиктарын бәрін тығамыз. Содан кейін мен сізге көрсетем. Видео обзор жасайм. Сонымен осында сумка дайым болды менде. Освещение дұрыс болмай тұр. Бүгін күн бұлтты болғаннан кейін. В принципе, маған оны адамна сумка. Осында сумка пайда болды. Маған керемет ұнады. Сіздермен бірге болған мен Хорлан. Сау болыңыздар!